Келер жылы Атырауда жастар театры және өнер орталығын салу жоспарланған, сондай-ақ облыстық архивке де жаңа ғимарат салынады. Бұл туралы өңірлік коммуникациялар қызметінде өткен брифингте облыстық мәдениет, архив және құжаттама басқармасының басшысы Саламат Сабыр айтты. Ол брифингте бір жыл ішінде облыстың мәдениет саласында атқарылған жұмыстар мен келер жылдың жоспарымен бөлісті. Жоспарымыздың алдағы бірінде туған жерге тағзым деп аталатын тағы бір фестивальді жоспарлап отырмыз. Ол жерде бүкіл осы Атырау өңірінде туып өскен, Атырау өңірінде еңбек еткен, елге белгілі, бүкіл ұлы даламызға, мәңгілік елімізге белгілі танымал тұлғалардың қатысуымен тағы да бір жақсы бір шараны жоспарға енгізіп отырмыз. Оны да өздеріңіз сол уақытта куә боласыздар ғой деген жоспарымыз бар.